әнші Нұрлан Абдуллинге туған ұлы ренжулі. Себебі Нұреке жаңа жылды ұлымен бірге қарсы алмайды екен. Мұндай ақпаратты бізге әншінің өнердегі әріптесі Жанар Айжанова айтты. Нұрлан Абдуллин айтады, мен балам айтты дейді 22-де ер баласы. Папа, биыл жаңа жылды бірге қарсы алайықшы деп. 22 жастағы жұлдыз ұлдың ренжуіне үлкен себеп бар. Әнші осы уақытқа дейін бірде бір жаңа жылды үйінде тойламаған. Нұрлан ағамыз бұл өкінішін Жанар Айжановамен бөлісіпті. Әлі қарсы алмаппыз ғой, 22 жыл баламен қарсы алмаппын дейді. Үйде. Нұрлан мырзаның жаңа жыл түнінде үйде болмау себебі түсінікті. Түрлі концерттер, мерекелік шаралар, корпоративтер. Дегенмен ер бала қашанда әкесін іздейді емес пе? Енді басқа жерде жаңа жылды өткізеді, сонда қараш, бала бәрібір іздейді, сағынады іздейді. Сол сияқты біздің негізі атыстың балаларын шекесін онша көп қыза бермейді. Әке Нұрлан сері, сондықтан түзде көп жүреді. Кім біледі, ата Нұрлан өзгеретін шығар. Барлығы жұлдыздылдың өз қолында.